7-ші шақырылған Жамбыл облыстық мәслихатының кезектен тыс 11-ші сессиясы өтті. Мандаттылар отырысының күн тәртібінде 5 мәселе көтерілді. 2021-2023 жылдарға арналған облыстық бюджет туралы Жамбыл облыстық мәслихатының 2020 жылғы 11-ші желтоқсандағы номері 52-де шешімне өзгерістер енгізу туралы шешім қарастырылды. Жамбыл облысының құрметті азаматы атағына комиссия мүшелері ұсынған кандидаттарды депутаттар бір ауыздан мақұлдады. Айта кетейік, Жамбыл облысының құрметті азаматы атағына 33 кандидат ұсынылған. Оның 5-еуін комиссия мүшелері іріктеп, мандаттылардың дауыс беруіне салды. Нәтижесінде Абылғазина Жұмакүл, Аймағамбетов Бекет, Найрабаев Жигули, Жаханов Илья, Мешітбаева Сәулеге Жамбыл облысының құрметті азаматы атағы берілу шешімі қабылданды.